Ұр тоқпақ ертегісі. Баяғы өткен заманда бір шал мен кемпір болыпты. Екеуі кедей тұрыпты. Аң аулап тұзақ құрып күнін көреді екен. Бір күні шал келіп тұзағына қараса, тұзағына қаз түсіпті. Шал келіп тұзақтан қазды босатып бауыздайын деп жатса, қаз шалға тіл қатады. Шал, сен мені босат, менен не сұрасаң, соны 1 жылдан кейін аласың, дейді. Шал қаздың сөзіне сеніп, мақұл деп оны жібереді. Үйіне келіп, болған жайтты кемпіріне айтса, кемпірі ұрса жөнеледі. Шал, қой, сен не білесің деп кемпірдің сөзін тыңдамай жүре береді. 1 жыл өтеді. Шал жолға шығып қазға бармақшы болады. Ұзақ жол жүріп бір жерге келсе, көп түйе жайылып жүр екен. Келіп түйешіден, бұл кімнің түйесі? дейді. Түйеші сонда, бұл Қазыбайдың түйесі. Шал ойланып жүріп кетеді. Бір жерге келсе, көп қой жайылып жүргенін көреді. Шал келіп, бұл кімнің қойы? деп қойшыдан сұрайды. Қойшы, бұл Қазыбайдың қойы, деді. Шал қойшыдан, шырағым, Қазыбайдың бұдан басқа несі бар? дейді. Қойшы балаға айтады, Қазыбайдың бұдан басқа 3 жақсы нәрсесі бар. Біріншісі қазан. Піс қазаның піс десе, әртүрлі тамақ пісіріп береді. Екіншісі есек. Құс есегім құс десең, алтын құсады. Ал үшіншісі ұр тоқпақ. Ұр тоқпағым ұр десең, адамдарды ұра береді, дейді. Шал қойшының сөзін мақұлдап, әрімен жол жүреді. Сөйтіп, Қазыбайдың үйіне жетеді. Қазыбай шалды күтіп алады. Шал Қазыбайдан піс қазанын сұрайды. Қазыбай мақұл деп қазанын береді. Шал қазанды алып үйіне келе жатса, жолдан ойнап жүрген балаларға жолығады. Балалар, ата, тамаққа түсіңіз, үйге кіріңіз, дейді. Шал тамаққа түсіп, үйге кіріп бара жатып балаларға, шырақтарым, піс қазаным піс демеңдер, дейді. Шал кіріп кеткен соң, балалар, піс қазаным піс десе, қазан әртүрлі тамақ пісіріп береді. Балалар оны айырбастап басқа қазан орнына қояды. Шал шығып, қазанды үйіне алып барып, піс қазаным піс десе, еш нәрсе пісірмейді. Шал қазанды алып, Қазыбайдың үйіне келіп, Қазыбай, бұл еш нәрсе пісірмейді, сен мені алдадың, дейді. Қазыбай қазанды алып, піс қазаным піс десе, шынымен де еш нәрсе пісірмейді. Қазыбай қазанды өзіне алып, оған есекті береді. Шал есекті алып үйіне қайтады. Жолда келе жатып балаларға жолығады. Балалар атаға, ата, асқа түсіңіз, дейді. Шал асқа түспекші болып есектен түседі. Үйге кіріп бара жатып, шырақтарым, құс есегім құс деп айтушы болмаңдар, дейді. Балалар шалдың айтқанын тыңдамай, шал үйге кіріп кеткен соң, құс есегім құс десе, есек алтын құсады. Балалар есекті айырбастап, орнына басқа есек қояды. Шал есекті алып үйіне қайтады. Кемпірі есекті көріп, қазға барып алып келгенін осы ма? деп ұрсады. Шал, бұл есек алтын құсады, дейді. Кемпір сонда қуанып кетеді. Шал есекке,
құс есегім құс десе, есек еш нәрсе құспайды. Шал есекті алып қайтадан Қазыбайға келеді. Есектен еш нәрсе түспейді, дейді. Қазыбай есекті алып құс есегім құс десе, шынымен де еш нәрсе түспейді. Бай шалға ұр тоқпағын береді. Шал ұр тоқпақты алып келе жатса, жаңағы жерде тағы да балалар тамаққа шақырады. Ата, тамаққа келіңіз, дейді. Шал үйге кіріп бара жатып, шырақтарым, ұр тоқпағым ұр демеңдер, дейді. Шал үйге кіріп кеткен соң, балалар ұр тоқпағым ұр, дейді. Тоқпақ балалардың әрқайсысын бір ұра жөнеледі. Балалар тоқпаққа жалынады. Ойбай, піс қазаныңды, құс есегіңді берейін, тоқташы, дейді. Шал шығып келе жатып, балалардың бұл сөзін естіп қояды. Балаларға келіп, піс қазанды, құс есекті бересіңдер ме, дейді. Балалар, я, береміз, тек мына ұр тоқпақты тоқтатыңызшы, деп жалынады. Шал мақұл деп ұр тоқпақты тоқтатады. Балалар піс қазанды, құс есекті шалға әкеп береді. Шал піс қазанды, құс есекті, ұр тоқпақты үйіне алып келіп, кемпіріне көрсетеді. Сөйтіп екеуі мақсат мұратына жетеді. Мақтағыз бен мысық. Баяғыда Мақтағыз бен оның мысығы болыпты. Екеуі бірге тұрып дос болыпты. Бір күні Мақтағыз үйін жинап жүріп, бір мейіз тауып алады да мысығын шақырады. Мысығым, бері кел, дейді. Мысық келмейді. Мақтағыз қайтадан, мысығым, бері кел, дейді. Мысық тағы да келмейді. Мақтағыз келмесең келме деп, мейізді өзі жеп қояды. Жеп болған соң мысық келіп, неге шақырдың, дейді. Сонда Мақтағыз айтпай қояды. Айтпасаң, қатығыңды төгемін, дейді мысық. Мақтағыз, онда мен сенің құйрығыңды кесіп аламын, дейді. Мысық қатықты төгеді. Мақтағыз болса, мысықтың құйрығын кесіп алады. Мысық, апа, құйрығымды берші, дейді. Мақтағыз, алдымен сен менің қатығымды қайтар, дейді. Мысық қатықты алу үшін сиырға барады. Сиыр, маған қатық берші, деді. Сиыр болса, менің қарным ашып тұр, маған жапырақ әкеп бер, деді. Мысық жапырақ алу үшін ағашқа барады. Ағаш, жапырағыңды берші, дейді. Ағаш, мен шөлдеп тұрмын, су әкелсең жапырақ беремін, деді. Мысық суға бара жатса, алдынан су әкеле жатқан қыздарды көріп, Қыздар, маған су беріңдерші, дейді. Қыздар мысыққа, бізге сағыз әкеліп берсең, біз саған су береміз, дейді. Мысық дүкенге барады. Әй дүкенші, маған сағыз берші, дейді. Дүкенші, маған жұмыртқа бер, деді. Мысық жұмыртқа алу үшін тауыққа барады. Тауық, маған жұмыртқа берші, дейді. Тауықтар, бізге дән әкеліп берсең, біз саған жұмыртқа береміз, дейді. Мысық, енді қайттым деп, дәнді қайдан аламын деп, келе жатып бір ін қазып жатқан тышқанды көреді. Мысық тышқанды бас салады да, жаным барында айт, үйінде не бар, дейді. Тышқан қорыққанынан, үйімде бір табақ тары бар, деп жауап қатты. Мысық, маған бір уыс тары бер, дейді. Тышқан ініне кіріп, бір уыс тары әкеп береді. Мысық тарына барып, тауыққа береді. Тауық
оған жұмыртқа берді. Жұмыртқаны апарып дүкеншіге береді. Дүкенші мысыққа сағыз береді. Сағызды апарып қыздарға береді. Қыз мысыққа су береді. Суды ағашқа апарып құяды. Ағаш жапырағын береді. Жапырақты апарып сиырға береді. Ал сиыр болса мысыққа қатық береді. Қатықты апарып мақтағызға береді. Мақтағыз мысықтың құйрығын қайтарып береді. Осымен ертегіміз аяқталды балалар. Канал ұнаса, ертегі ұнаса, лайк басып тіркелуді ұмытпа. Бауырсақ ертегісі. Ертеде бір шал мен кемпір болыпты. Бір күні шалдың қарны ашып, үйден жейтін тамақ таппаған соң кемпіріне: «Маған бауырсақ пісіріп берші», дейді. Кемпірі: «Неден пісірем? Үйде көптен бері ұн жоқ», деп жауап қатты. Сонда шал: «Ей кемпір-ай, сен қамбаны сыпырып, қуыс-муысты қырып жинасаң, бір бауырсаққа жетіп қалар ұн шығар». Сонда кемпір шалдың айтқанын істейді. Қамбаны сыпырып, қуыс-муысты қырып, әрең дегенде бір бауырсаққа жетіп қалар ұн жинайды. Жинаған ұнын илеп, табасына май құйып, бауырсақты пісіреді. Үйдің іші тәтті бауырсақтың иісімен мүңкиді. Бауырсақ әп-әдемі, доп-домалақ, сырты қызарып пісе шығады. Шал оны бірден жеп қояйын десе, бауырсақ тым ыстық екен. Кемпір оны тезірек суыту үшін терезе алдына қояды. Терезе алдында жата-жата жалыққан бауырсақ терезеден жерге, жерден жолға түсіп домалай жөнеледі. Домалай бауырсақ орманға жетеді. Орманда оған қоян кездеседі. Қоян бауырсаққа: «Бауырсақ, мен сені жеймін», дейді. Сонда бауырсақ оған былай деп жауап береді: «Қоян, мен ән айтып беремін. Әнімді тыңда. Мен атамнан қаштым, мен апамнан қаштым. Енді сенен де оп-оңай қашып кетемін», деп қашып кетеді. Қоян тұрған күйінде аңқиып қала береді. Бауырсақ ары қарай домалай келе жатса, алдынан қасқыр шығады. Қасқыр бауырсаққа: «Мен сені жеймін», деді. Бауырсақ сонда: «Қасқыр, жемеші, мен саған ән айтып беремін», деп бауырсақ әндете жөнелді. Қырып-теріп нан илеп, апам мені пісірді. Терезенің алдына қойып еді суытып. Терезеден секіріп, атамды кеттім қалдырып, апамды кеттім қалдырып, қоянды кеттім қалдырып. Енді қасқыр сені де кетем қалдырып, деп домалай жөнелді. Қасқыр тұрған бойында қала берді. Бауырсақ орман жолымен әрі қарай домалай келе жатса, аюға жолығады. Аю бауырсаққа: «Мен сені жеймін», дейді. Бауырсақ: «Жоқ, аю, сен алдымен менің әнімді тыңда. Мен ән айтып беремін». Қырып-теріп нан илеп, апам мені пісірді. Терезенің алдына қойып еді суытып. Терезеден секіріп, атамды кеттім қалдырып, апамды кеттім қалдырып, қоянды кеттім қалдырып, қасқырды да кеттім қалдырып. Аю, енді сені де кетем қалдырып, деп
домалай жөнелді. Аю жолға қарап қала берді. Бауырсақ домалап келе жатса, алдынан түлкі шығып: «Бауырсақ, мен сені жеймін», дейді. Түлкі: «Сен алдымен менің әнімді тыңда». Түлкі сонда: «Мен сенің әніңді тыңдар едім, бірақ қартайдым, құлағым нашар естиді. Сен менің тұмсығыма тұрып айт», дейді. Бауырсақ түлкінің тұмсығына отырып әнін бастайды. «Атамды кеттім қалдырып, апамды кеттім қалдырып, қоянды кеттім қалдырып, қасқырды да кеттім қалдырып, аюды кеттім қалдырып, түлкі сені де кетем қалдырып» дей бергенде, түлкі аузын ашып, тісін ақситып, бауырсақты жұтып жібереді. Аяқталды осымен ертегі. Бауырсақ қанша қумын десе де, түлкі одан да қу болып шықты. Балақай, біз бүгін түстерді ажыратып үйренеміз. Түстер: қызыл, қызыл түс. Қызыл құлпынай, қызыл құлпынай. Қызыл алма, қызыл алма. Қызыл шар, қызыл шар. Қызыл қызанақ, қызыл қызанақ. Қызыл көбелек, қызыл көбелек. Қызыл көлік, қызыл көлік. Қызыл гүл, қызыл гүл. Қызыл қолшатыр, қызыл қолшатыр. Қызыл көйлек, қызыл көйлек. Көк, көк түс. Көк көбелек, көк көбелек. Көк көлік, көк көлік. Көк гүл, көк гүл. Көк шар, көк шар. Көк аспан, көк аспан. Көк кит, көк кит. Көк сөмке, көк сөмке. Көк дельфин, көк дельфин. Көк трактор, көк трактор. Көк бантик, көк бантик. Жасыл, жасыл түс. Жасыл шырша, жасыл шырша. Жасыл қолтырауын, жасыл қолтырауын. Жасыл жапырақ, жасыл жапырақ. Жасыл бақа, жасыл бақа. Жасыл қияр, жасыл қияр. Жасыл алма, жасыл алма. Жасыл автобус, жасыл автобус. Жасыл тасбақа, жасыл тасбақа. Жасыл көбелек, жасыл көбелек. Сары, сары түс. Сары күн, сары күн. Сары лимон, сары лимон. Сары гүл, сары гүл. Сары жапырақ, сары жапырақ. Сары банан, сары банан. Сары жұлдыз, сары жұлдыз. Сары балапан, сары балапан. Сары күнбағыс, сары күнбағыс. Сары көбелек, сары көбелек. Балақай, біз міне түстерді жаттап үйрендік. Канал ұнаса лайк басып тіркелуді ұмытпа. Сәлем,
Құрметті оқырман, каналыма қош келдің. Бүгінгі тақырып етістіктер. Алдымен каналға тіркел, лайк басып, пікір қалдырып кет. Етістіктер. Бала тамақ ішіп отыр. Бала тамақ ішіп отыр. Бала ұйықтап жатыр. Бала ұйықтап жатыр. Қыз гүл егіп отыр. Қыз гүл егіп отыр. Балалар футбол ойнап жүр. Балалар футбол ойнап жүр. Бала ұйқыдан оянды. Бала ұйқыдан оянды. Сәби еңбектеп жүр. Сәби еңбектеп жүр. Бала қол бұлғап тұр. Бала қол бұлғап тұр. Қыз шашын тарап тұр. Қыз шашын тарап тұр. Қыз киім үтіктеп тұр. Қыз киім үтіктеп тұр. Бала киімін киіп тұр. Бала киімін киіп тұр. Қыз қағаз қырқып отыр. Қыз қағаз қырқып отыр. Қыз гүл иіскеп отыр. Қыз гүл иіскеп отыр. Қыз су ішіп тұр. Қыз су ішіп тұр. Қыз тамақ ішіп отыр. Қыз тамақ ішіп отыр. Қыз даланы сыпырып жүр. Қыз даланы сыпырып жүр. Қыз тігін тігіп отыр. Қыз тігін тігіп отыр. Бала ән айтып тұр. Бала ән айтып тұр. Бала шомылып жатыр. Бала шомылып жатыр. Бала көлік жөндеп тұр. Бала көлік жөндеп тұр. Бала кітап оқып отыр. Бала кітап оқып отыр. Балалар ойнап жүр. Балалар ойнап жүр. Қыз бен бала билеп жүр. Қыз бен бала билеп жүр. Бала суда жүзіп жүр. Бала суда жүзіп жүр. Қыз тамақ істеп отыр. Қыз тамақ істеп отыр. Бала ауырып жатыр. Бала ауырып жатыр. Бала жылап тұр. Бала жылап тұр. Қыз ыдыс жуып тұр. Қыз ыдыс жуып тұр. Бүгінгі сабақ ұнаса, лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпа. Алда талай пайдалы, қызықты видеолар болады. Балақай, сәлем! Бүгін біз жәндіктермен танысамыз. Алдымен лайк басып, каналға тіркеліп қой. Жәндіктер. Ұлу, ұлу. Дәуіт, дәуіт. Өрмекші, өрмекші.
көбелек, көбелек. Ара, ара. Инелік, инелік. Таракан, таракан. Қоңыз, қоңыз. Қырық аяқ, қырық аяқ. Құмырсқа, құмырсқа. Шегіртке, шегіртке. Шыбын, шыбын. Маса, маса. Басқа да қызықты, пайдалы видеоларды каналдан таба аласың. Канал ұнаса, тіркелуді ұмытпа. Сәлем балақай, бүгін біз көкөністермен танысамыз. Алдымен каналға тіркеліп, лайк басып қой. Қияр, қияр. Қызанақ, қызанақ. Асқабақ, асқабақ. Орам жапырақ, орам жапырақ. Пияз, пияз. Сәбіз, сәбіз. Кәді, кәді. Бұрыш, бұрыш. Баялды, баялды. Картоп, картоп. Сарымсақ, сарымсақ. Қызылша, қызылша. Жүгері, жүгері. Шалғам, шалғам. Ас бұршақ, ас бұршақ. Балақай, көкөністер адам ағзасына, денсаулыққа өте пайдалы. Аналарымыз көкөніс ұсынғанда міндетті түрде жеп қоюымыз керек. Өйткені бізге көп күш береді. Көкөністер бізге витамин болады. Ал видео ұнаса, лайк басып, тіркелуді ұмытпа. Алда көптеген қызықты, пайдалы видеолар болады. Балақай, каналыма қош келдің. Бүгінгі тақырып қазақ әліппесі. Алма. Ата. Әке. Әтеш. Балық. Банан. Велосипед. Ванна. Гүл. Газет. Ғарышкер. Ғалым. Доп. Дәрі. Етік. Есек. Шахтер. Матрешка. Жұлдыз. Жүзім. Зебра. Зымыран. Ит. Ине. Қысқа и. Йогурт. Кітап. Көбелек. Қасық. Қияр. Лақ. Лимон. Мысық. Мектеп. Нан. Аңшы. Қоңырау.
ожау, ойыншық. Өрік, өрмекші. Пияз, парта. Робот, роза. Сәбіз, сабын. Тасбақа, тіс. Уақыт, уық. Ошақ, ұлу. Үтік, үй. Фотоаппарат, футбол. Хат, хоккей. Жиһаз, айдаһар. Цемент, цирк. Чемодан, чек. Шаш, шелек. Щетка. Жуан белгісі. Ыдыс. Ірімшік. Ілгіш. Жіңішке белгісі. Экран. Экскаватор. Аю. Я, тақия. Балақай, қазақ тілінде 37 дыбыс бар. 42 әріп бар. 40 әріп, 2 таңба бар. 15 дауысты дыбыс, 25 дауыссыз дыбыстан тұрады. Канал ұнаса, тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпа балақай. Алда көптеген пайдалы, қызықты видеолар болады. 2-3 жастағы балаларға арналған қазақша жеңіл 50 сөз. Каналға тіркелуді ұмытпа. Ата, әке, әже, ана, алма, нан, йогурт, банан, балық, аю, ит, мысық, ауыз, көз, доп, ойыншық, шар, терезе, есік, жастық, етік, көйлек, кесе, қасық, тіс, сәбіз, қияр, көлік, автобус, қарбыз, қызанақ, қайшы, қарандаш, ағаш, гүл, жапырақ, қар, көбелек,
көбелек. Ұшақ, ұшақ. Пойыз, пойыз. Сағат, сағат. Құлпынай, құлпынай. Сабын, сабын. Кітап, кітап. Тарақ, тарақ. Су, су. Теледидар, теледидар. Торт, торт. Үй, үй. Өтік, өтік. Аспан, аспан. Күн, күн. Жұлдыз, жұлдыз. Балапан, балапан. Ат, ат. Канал ұнаса, лайк басып, тіркелуді ұмытпа. Алда сен үшін пайдалы, қызықты видеолар болады. Артикуляциялық жаттығулар тізімі. Бірінші, сыбызғы. Тістер қабысулы. Ерінді дөңгелетіп, алдыға шығару. Сағат. Ауызды ашу. Жіңішке тілдің ұшын кезекпен ернің шеттеріне апару. Тілдің ұшын оңға, солға қимылдату. Тіс тазалау. Ауызды ашу. Алдыңғы тістердің үш жағынан тілдің ұшымен бірінші жоғарғы жағын, сосын төменгі жағын тазалау. Жылан. Ауызды ашамыз. Жіңішке тілді алдыға шығарып, 10 секунд ұстап тұрамыз. Әткеншек. Ауызды ашамыз. Тілдің ұшын жоғары тістің артына және төменгі тістің артына көтеру. Тәтті тосап. Аузымызды ашамыз. Жоғарғы ерінді солдан оңға қарай жалау. Төменгі ерінді оңнан солға қарай жалау.
желкен. Ауызды ашып, тілдің ұшын жоғарғы тістің артына тіреу. Қамыр илеу. Жалпақ тілді шығарып, еріндермен тілді пә деп соғу. Кейін тілді алдыңғы тістермен тістеу. Бояушы. Аузымызды ашып, тілдің ұшын алдыға артқа апарып, таңдайды бояймыз. Футбол. Ауыз жабық. Тілдің ұшын кезекпен екі ұртқа апарып тіреу. Кесе. Ауызды ашу. Жалпақ тілді шығарып, жоғары көтеріп, кесенің бейнесін жасау. Саңырау құлақ. Аузымызды ашамыз, жалпақ тілді таңдайға жабыстырып, 10 секунд ұстап тұру. Баян. Аузымызды ашамыз, жалпақ тілді таңдайға жабыстыру. Тілді жабыстыра тұра, ауызды ашып жабу. Канал ұнаса лайк басып тіркеліп кет. Алда пайдалы логопедиялық видеолар көп болады.